Оңтүстік Қазақстан облысында Созақ ауданында мүмкіндігі шектеулі жандарға қызмет көрсететін инватакси пайда болды. Аудан орталығында мүгедектерге арнап ашылған екі қабатты ғимаратта тұрғындарға қызмет көрсететін түрлі мекеме орналасқан. Онда тек мүмкіндігі шектеулі жандар жұмыс істейді. Инватакси қызметте осындағы бір бөлмені алып отыр. Алло, Мұрат. Бызып түсті. Тұрғанбай Барашанды жұмыс орнына апарып тастау керек. Облыстық асар мүгедектер қоғамының Созақ ауданындағы филиал ашқан инватакси қызметі осындағы мүмкіндігі шектеулі азаматтардың қолын ұзартып, өздерінің қоғамның белсенді мүшесі сезінуіне сеп болып тұр. Қазір олар ауданда өтетін әлеуметтік мәдени шаралардан шет қалмайды. Енді ондай шараны өздері ұйымдастыратын болған. Күнделікті қазір 10-15 адам тапсырыс беріп, сол қызметтер арқылы олар өздерінің қажетті жерлеріне инватакси қызметін жетіп жатыр. Алдағы уақытта тағы да біз жұмыс ауқымын кеңейтіп, барлық аудан бойынша инватакси қызметін мүмкіндік шектеулі азаматтарға ұсынамыз деген ниеттеміз. Бір шаңырақ астында орналасқан тігін цехі етекші инватакси қызметі мен компьютер кабинетіндегі мамандардың барлығы мүмкіндігі шектеулі жандар. Тігін цехі аудандағы атом өндіретін компаниялар үшін жұмыс киімін тігеді. Одан өзге жергілікті балабақша мен жеке кәсіпкерлердің тапсырысын орындайды. Көбін жұмысқа инватакси жеткізеді. Кішкене көңіл күйіңді көтереді, адамдармен жаңағы қарым қатынас болады. Жаңа өзімізге енді беріліп отқан осы қыздар ғой, балалар, солармен әңгімелесесін, күліп ойнап үйге қайтасын, ауылыңды ұмытасын бұл жердегі. Тұрақты жалақы материалдық жағдайды да жақсартады. Созақ ауданында 2302 мүмкіндігі шектеулі азамат тұрады. Мемлекет тарапынан көрсетілетін түрлі әлеуметтік қолдаудан басқа, мұнда демеушілер тұрақты жәрдем беріп тұрады. Арасында кәсіпкерлікпен айналысатындары да бар. Екі мүмкіндігі шектеулі азаматты шағын несиемен қамтыдық. 42 мүмкіндігі шектеулі азаматты тұрақты жұмыспен қамтыдық. 1 мүмкіндігі шектеулі азамат жастар практикасына 6-ауын әлеуметтік жұмыс орнымен қамтып отырмыз. 22 мүмкіндігі шектеулі азаматты уәде бергенде түрлі уәкілетті органдар жұмысқа алыпты. Бұл биыл атқарылған жұмыстар. Әбдез Рахманұлы, Нұрмахан Мұсатов, қорытынды жаңалықтар, Оңтүстік Қазақстан облысы.